Әлем елдері соңғы 10 жылдықта экономиканың жаңа түріне ойысып жатыр. Ондағы басты қару – ақпараттық, коммуникациялық және сандық технологиялар. Аталған жаңашылдық технологиялық түрленудің негізгі тірегі. Бәсекені арттыру үшін көптеген компаниялар осы салаға ден қойған. Өйткені жаңа әдіс тәсілді меңгеру, өнім көлемін ұлғайтып, сапасын жақсартуға ықпалдасады. Қазақстанда осы тәсілдерді кеңінен қолданып жатқан ұйымдар жетерлік. Солардың бірі Білім Медиа Групп серіктестігі. Инновациялық компания білім берудің жаңа әдісін қолданып жатыр. Олар оқу контентінің жаңа түрін отандық нарыққа енгізгендердің алғашқысы. Бұл инновация игілігі бағдарламасы бүгін сіздерге тың тәсіл бойынша қалай оқытуға болатынын кеңінен түсіндіріп береміз. Білім Медиа Групп инновациялық компаниясы бірнеше жылда сан түрлі интеллектуалды жоба әзірлеген. Соның бірі BlimLand. Ол әлемдегі электронды оқыту саласының жетістіктерін негізінде жасалған көп тілді білім беру платформасы. Жаңа тәсіл осы күннің барлық талаптарына сай келетін білім беруге қажетті контенттің еңірі коллекциясы. BlimLand арқылы ұстаздар дәрісті қызықты өткізе алады, ал оқушылардың білім алуға деген ынтызарлығы арта түседі. Компания ойлап тапқан әдіс сабақ берудің қосымша құралы ретінде қолданылады екен. Білім Медиа Групп компаниясы бұл инновациялық білім беретін компания. Біз электронды білім беретін материалдармен айналысамыз. 2011 жылы біз құрылған болатынбыз. Содан бері мектептерді электронды білім беретін сапалы контентпен қамтамасыз етумен ғана айналысамыз. Қазіргі уақытта компанияда 130-ға жуық адам жұмыс істейді. 2011 жылдан бері 2014 жылға дейін біз тек қана контентті дайындаумен ғана айналысқан болатынбыз. 2014 жылдан бастап біз барлық сараптамадан өтіп мектептерді қосуды бастадық. Біздің өнімдер интернет арқылы, яғни онлайн және интернетсіз, интернетке тәуелсіз жұмыс істейтін офлайн шешімдер арқылы мектептерді қосамыз. BlimLand интерактивті әдісі мектеп жасындағы балаларға арналып дайындалған. Оны мүмкіндігі шектеулі балалар да қолдана алады. Мұнда оқушылардың қоршаған ортаны танып білуіне мүмкіндік беретін 4000-нан аса ресурс жинақталған. Олар шәкірттердің түстер мен дыбыстардың ажыратуына, пішіндерді тануына, есте сақтау қабілеті мен қол моторикасын дамытуына, сөйлеу мен жазуға, санау мен сурет салуға машықтануына жол ашады. Сондықтан осы платформа тәрбиешілер мен ата-аналардың, мұғалімдер мен дәрігерлердің баланың дамуына оң ықпалын тигізетін таптырмас құрал болып есептеледі. Нашим продуктом BlimLand.kz пользуются не только школы. BlimLand өнімі еліміздегі 7000 орта мектепте қолданылады. Одан бөлек ата-аналар да, тіпті студенттер де пайдалана алады. Қазіргі күні отандық нарықты зерттей келе, біздің платформаны көбіне мектеп жасындағы балалардың қолданып жатқанын анықтадық. Өнімнің 80% мектептерге жөнелтіледі, қалған 20% жеке тұтынушылар келіп алады. Мұндай платформа кембағал балалардың жедел дамуына, олардың өніп өсуіне, естияр болуына ықпалдасады. Сондықтан біздің өнімге деген сұраныс бірте артып келеді. Теңдесі жобаны жүзеге асыру үшін компанияға 52 миллион теңгеден аса қаражат қажет болыпты. Олар технологиялық даму жөндегі ұлттық агенттікке өздерінің жобаларын ұсынып қолдау тапқан. Ұлттық агенттік жобаны іске асыруға 25 миллион теңгеге жоқ инновациялық грант бөлген. Әлемдегі ең ірі интерактивті ресурстар коллекциясы негізінде жасалған бұл топтама математика, физика, химия, биология және орта мектеп бағдарламасындағы басқа да жаратылыстану пәндерін қамтиды. Әр пән бойынша дайындалған топтамада 17000-нан аса сабақ жинақталған. Әлемнің 40-тан астам тіліне аударылған бұл сабақтарды 25 елдің ұстаздары мен оқушылары қолданады. В основном мы делаем упор именно на... Басымдықты локализацияға, яғни трансформацияға береміз. Ол дегеніміз, әлемдік оқу құралын өзіміздің менталитетке ыңғайлаймыз. Мәселен, батыстың тәсілі бойынша оқытылатын сабақтар біздің елде өтпеуі мүмкін. Сондықтан біз осы жайтты ескердік. Оқушыларға салмақ салмау үшін әлем нарығын зерттеп, ең ыңғайлысын түсінуге және меңгеруге жеңіл түрлерін өзімізге енгізіп жатырмыз. BlimLand-тен бөлек
Компания қызметкерлері бірнеше білім беру платформасын әзірлеген. Олар iTest, iMектеп, Твек білім және Білімбук. iTest – жоғары сынып оқушыларын ұлттық бірыңғай тестілеу сынақтарына дайындайтын электронды жаттығу алаңы. Мұнда қамтылған сынақ тапсырмаларын білікті кеңеші әдіскерлер әзірлеген. iTest әр пәнге арналған, ондаған нұсқасы бар көп деңгейлі сынақ сұрақтарынан тұрады. Оған қоса мұнда қатемен жұмыс жүргізуге мүмкіндік беретін түсініктеме және тақырыптарға шолу жасайтын конспектілер мен лекциялар топтамасы жинақталған. Электронды кешен жеке пәндер бойынша сынақтар тапсырып, дайындалуға септігін тигізеді. Ну, учитывая то, что нашими ресурсами уже пользуются не первый год. Біздің өнім отандық нарыққа бірер жыл бұрын шығарылғанын ескерсек, қазір осы платформаларда Назарбаев интеллектуалды мектебінің оқушылары мен Мирас жеке оқу орны қолданады. Осы күні еліміздегі барлық мектеп Білім медиа груптың өнімін пайдаланып жатыр деуімізге болады. Нарықта сұраныс жоғары. Біз барлығын қамтуға тырысып жатырмыз. iMектеп платформасы Қазақстанның үздік әдіскерлері мен оқытушылары күш біріктіріп, жасап шығарған қазақ тіліндегі бастауыш мектеп курсы. Бұл оқыту кешені 1-ші және 4-ші сынып шәкірттеріне арналған бағдарламаларға енген негізгі 8 пән бойынша толықтай анимацияланған сабақ үлгілерін ұсынады. Осы пәндер 170-тен аса тақырыпты қамтиды. Әр сабақ берілген тақырыпты жан-жақты ашатын қысқа анимациялық фильм мен ойын түріндегі интерактивті тапсырмалардан және тесттерден құралған. Курс интуитивті іздеу жүйесімен ыңғайлы классификациялау жүйесі бар онлайн платформа негізінде жұмыс істейді. Оқушылар өз уақыттарын егер смартфонда отырса, немесе компьютерде, интернетте өткізген кезде жай ғана қажеті жоқ әлеуметтік желілерде, басқа бір пайдасыз сайттарда отырғанның орнына жақсы пайдалы видеоматериалдар, танымды анимациялық видеосюжеттер, сонымен қоса соларға қосымша жасалған ойын жаттығу тапсырмаларын орындаса екен деген үмітпен жасаған болатынбыз. Енді мектептерде қазір мұғалімдер өз уақыттары аз, сонымен қоса өздері жаңағы бір анимация жасауға уақыт көп бөле, сондықтан біз соларға көмекші болсын деп дайын, сапалы, жақсы материалдар дайын күйде беріп ұсынып отырмыз. Өздеріңіз көргендей, мектептердегі күнделікті дәрістің өзі инновациялық процеске айналған. Оқушылар смартфондардың және планшеттердің көмегімен өздерін мазалаған кез келген пән сұрақтарына жауап таба алады. Бұл отандық технологияның сапалы және қолдануға өте ыңғайлы екенін аңғартса керек. Өнертапқыштар осымен толыстық деп отырған жоқ. Олар бұдан да жақсы жаңа бағдарламалар әзірлеуді көздеп отыр. Білім медиа груп электронды оқытуға арналған контент шығаратын Қазақстандағы ең ірі компания болып есептеледі. Осы саладағы технологиялар мен құралдары кәсіби деңгейде игерген компания жоғары сапалы электронды кітаптар мен оқулықтар, интерактивті сабақтар мен электронды курстар, жаттықтыру құралдары мен интеллектуалды ойындар әзірлейді. Компания қызметкерлері, әдіскерлер мен оқытушылары, суретшілер мен аниматорлары озық технологияларға сүйене отырып, кез келген тапсырысты орындауға дайын. Олар көпшілік арналған бірқатар онлайн ресурстардың авторы бола тұра, жеке веб-зертхана дамытуда басым бағыттардың бірі еткен. Міндетті түрде шетелдік тәжірибелі елдермен жұмыс істеуді мақсат ретінде қойғанбыз, себебі жұмыс материалдары өте көп. Біз барлығын өзіміз бастан ойлап табу өте көп уақыт алады және оны жасау өте қиын. Сондықтан Европадағы, Британиядағы, Америка Құрама Штаттарындағы әріптестеріміз бар. Солармен бірлесіп, олардың технология материалдарын Қазақстанға әкеліп, өзіміздің тілімізге, стандарттарымызға келтіріп, бейімдеп, сосын мектептерге ұсынып отырмыз. Міндетті түрде осындағы жергілікті мамандардың өздерінің ойлары да, үлестері де өте жоғары. Енді 80% негізгі барлық материалдар ол осы біздің мамандардың көмегімен, күшімен жасалған. Білім берудің күрделері үздіксіз процесс екенін ескерген компания қызметкерлері бағдарламалық қамтуды және оқыту жобаларын одан әрмен жетілдіруді көздеп отыр. Биыл компания Білімбук дейтін жаңа платформа ойлап тапқан. Аталған бағдарламада барлық пән бойынша қажетті мәліметтер бар. Әзірге мамандар оны пилоттық жоба ретінде сынақтан өткізіп жатыр. Бұл бизнес. Сұраныс бар жерде жұмыс істейміз.
тапсырыс түсірген мекемелерге сапалы өнім дайындап береміз. Елімізде Қазақстан 2050 және цифрлы Қазақстан деген бағдарламалар жүзеге асып жатыр. Мемлекеттік маңызы бар стратегияда көрсетілген талаптарға сай болу үшін қолдан келгеннің барлығын жасап жатырмыз. Жақында білім бұл деген платформаны нарыққа шығарамыз. Ол да оқушылардың сапалы білім алуына арналған теңдесі жоба болғалы тұр. Мұндай қарқынмен Қазақстандағы ақпараттық және коммуникациялық технологияның дамуы алшаңдай түсері анық. Қазірдің өзінде білім беру саласына жаңашылдық еніп, өз тиімділігін көрсетіп жатыр. Өнертапқыштар үшін әрбір идея қымбат, оны жүзеге асыру арқылы мемлекетті түрлендіріп, дамудың даңғыл жолына түсіруге болады. Ел үкіметі тың бастамаға қашанда қолдау көрсетуге әзір. Бұл кәсіпкерлер үшін жайлы болары анық. Бастысы, ізденіс тоқтамай, жаңа тәсілдер тиімділігін көрсету керек. Бұл инновация игілігі бағдарламасы болатын, келесі кездескенше.